Қымбатты телекөрермен тікелей эфирде таңдыр ақпаратты сазды бағдарламасы бізге кеп жайғасқан қадірлі қонақтармен таныс болыңыздар. Полярд тобы, қош келдіңіздер студиямызға. Қош көрдік. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Әдемі. Енді біз полярд тобын таныстыра өтейік. Мырзабай, Қорғанбаев, Руслан Ақпаров, Ербол Абилгалиев, Бақтияр Ермекбаев, патрульдік полиция полкының қызмет инспекторлары бізде бүгін қонақта. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң, қалдарыңыз қалай, қалай жеттіңіздер? Жақсы. Ерте тұрғызып алған жоқпыз ба? Жоқ. Бұл кісілердің таңы өзіде ерте ататын шығар, иә? Сағат нешеде тұрасыздар? Иә. Осы Шымкент патрульдік полиция полкының қызмет инспекторларының бір күндік осы таңына тоқталып өтейікші. Бізде енді әр сала мамандары келеді, әркімнің таңы әрқалай атады ғой. Иә. Таңғы 6-да тұрамыз. Мысқа дайындаламыз. Бізде таңғы 7-де саттық жиын басталады. Жұмысқа шығудан алып 8-ден бастап қызметке түсеміз. Қызмет атқарамыз 8 сағат күніне. Басқа не де біздің қызмет жол саласы қоғамдық тәртіп пен қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Қаланың тыныштығын сақтау. Жол қауіпсіздігі мен қаланың тыныштығын сақтаумен қатар шығармашылықты да қоса алып жүрсіз. Қоса алып жүрміз. Осы полярд тобына тоқталып өтейікші. Иә, атауы да өте әдемі екен. Неліктен бұл атау бердіңіздер? Қай кезде құрылған едіңіздер? 2016 жылы бізде жаңағы кадр бөлімі бастығы болды. Сол кісі басымызды жинап, үшеумізді қосып бір шараға Музарт тобының «Өз елім» деген өлеңін айтып шығасыздар деді. Соған дайындалып, сахнаға шығатын алдында біз өзіміз сахнаның артында дайындалып тұрған кезімізде бұндай топты өзіміз құрған емес, өзіміз қойған емес, біз негізі полярды. Сол жерде бір үлкен кісі бар еді, сол кісі жаздырып қойыпты полярд деп тобымыздың атын. Оны біз бейхабар болдық. Біз шығайын деп жатқан кезде алдарымызда осындай осындай полярд тобы деп еді. Біз үшеуміз бір бірімізге қарап күліп шығып кеткен болатынбыз сахнаға. Полярд тобының толықтай мағынасы полициядан құралған екен. Поли Музартқа ұқсасында артып қосты. Содан полярд болды. Мырзабай мырза да біздің сырнайдан алып келді. Иә, сырнайдан келдік біз. Біз енді 21-21 жылдары қосылдым. Осы өнерімді көріп, қызметтегі әріптестерім, басшыларым көріп, өнерің бар екен, сырнай да ойнайды екенсің, домбыра да ойнайды екенсің, гитара да ойнайды екенсің деп. Яғни екен осы сырнаймен, осы жаңағы қызмет барысында жаңағы. Әдемі әндеріңізді. Және қосып осы неңді. Өнерімді көрсетіп, іш шараға қатысып жіберген. Сол 21-22 жылдан бері осы жігіттермен бірге сүйемелдеп тұрамыз. Арасында өзіміз айтып тұрамыз, жеке орындаймыз. Осы полярд тобының жігіттерімен өнерімізді шыңдап, қызметте де және өнерде де бірігіп келе жатқан жеріміз. Мен осы орайда ұсыныңыз полярд квартет деп ауыстырасыз, қалай болады деп жа. Енді бір ән тыңдайықшы, содан кейін сұхбатымызды жалғастырайық. Қандай ән сүйтесіз? Әнді қалай? Гитарамен? Гитарамен, сырнаймен. Жалпы да. Өздеріңізге қолқа саламыз енді. Содан кейін ертеңгі уақытта тағы да тыңдайтын боламыз. Қандай ән орындаймыз? Енді таңғы бағдарлама болған екен. Әдемі Музарт тобындағы ағаларымыздың «Таң сыры» деген өлеңі бар ғой. Соны шырқап көрейік, енді азанмен қалай болар екен дауысымызда. Иә, біз үйреніп қалғанбыз. Ал кеттік. Келерінен алдында оқығанда қорқып кетпеңіздер. Кездескенде ат жүзіңнен жанылған күн нұрына қайран қалып кетіп сезімімді барып өтіп
Özeginde özelinde aman sağ. Partilerin jaz göründe şir jaylar. Kestisir jalın adıp janar tau. Jalındağın jaz şağımdın jangırı janar tau. Тамаша. Енді поляр тобы әрқайсыларыңызды жеке-жеке барлықтарыңызды білеміз. Осы әлеуметтік желіде де кейін осы ән айтқан видеоларыңыздың өзі таралып, осы карантиннің уақытысында да әдемі әндеріңізбен де халыққа рухани күш-жігер сыйлағандарыңызды барлықтарыңызды білеміз. Жалпы осы ішкі істер саласында, осы полиция саласында жүргеннен кейін шығармашылықпен айналысу қаншалықты қиынға соғады? Иә, мынау қиын да қызық бір мамандықтың түрі ғой енді. Иә, мысалы әлеумет алып жүру қиын. Енді әудемейдің қазағы жоқ қой, о бастан баяғы Ақан Сері ағаларымыз бар, бір жан салып аламыз. Әр қазақтың айтыр бойына бір біткен бір не дейді, жаңағы өнер. Өнер қасиет болады ғой. Сол айтыр жігітке жет өнер де аз дейді ғой жаңағы. Сол айтыр бірге қатар алып жүруге жаңа тырысып бағамыз ғой енді жаңа. Енді бұл енді өзіміздің жаңағы отбасыда біреуден анадан келеді, біреуден әкеден келеді деген сияқты. Сондай да бар шығар мүмкін. Соның әйтеуір осы өнердің арқасында осы әріптестерімізбен жолықтық, әйтеуір көптеген конкурстарға бардық. Не деген жаңа деге Қазақстан Республикасының жаңа деге төңірегінде болып жатқан мықты небір конкурстарға да бардық, Астана қаласына бардық, жаңағы республикалық байқауларға бардық. Ол жерде басқа қаланың жаңа әріптестерімен жаңадегі танысып, сыйласып, араласып дегендей ортамыз кеңейтіп, мысалы бұның жақсы жағы болмаса жаман жағын көріп жатқан жоқпыз былайша айтқанда. Енді ешкім жаңадегі сөге қоймас. Әйтеуір әр қазақтың бойында бар жаңағы дүние ғой. Әудемейтін қазақ жоқ. Жаңағы өнерді қатар алып жүру, енді біз жаңағы профессионал емеспіз. Бір жағынан біріншіден ешқандай музыкалық біліміміз жоқ, ешқандай бір жерде бір арнайы оқыған емеспіз. Әйтеуір басымыз қосылғанда гитараны алып, былай шұқылап көреміз, былай тартып көреміз деген сияқты. Тума талант дегенде. Енді әдемі дауыстарыңыз бар екен, иә? Жалпы мынау полиция деп жатырмыз ғой. Мұндай қызметке жалпы атадан балаға, ұрпақтан ұрпаққа династия болып жалғасын тауып жатады, иә? Сіздерде қалай? Таңдауларыңыз неліктен осы қызығы мен қиындығы, шыжығы қатар жүретін мамандыққа түсті? Неліктен ән өнеріне басымдық бермедіңіздер? Ән өнеріне де басымдық беріп көрдім басында. Менің бір жағдай өтті басымнан. Сол себепті осы салаға бет бұруға кезінде енді анам ерте дүниеден өтті, жол апатына ұшырадық. Бір мас жүргізушінің кесірінен. Сол себепті ерте бала кезінен анамнан айырылдым. Сол себепті адамның өзінде іште міндет болып қалды. Осы салаға кіремін, осы салада жұмыс істеймін. Тәртіп орнату керек. Тәртіпке бас деген құл болмайды деген бауыржан атамыз айтқандай. Бұл тәртіпке бас иіп, ешкім қол болып қалмайды. Тәртіп бар жерде еліміз де тыныш болады, адамда да ыңғайлы, өзіне сенімді жүреді.
Biz сол себепті қызмет етеміз, біз көшеде жүреміз, қызмет етіп жүргенде адамда тыныш ұйықтайды, бізге сеніп. Біз болмаса алаңдап ұйықтайды, қайдан не болады деген. Яғни бала күніңізден армандаған екенсіз. Бала күнімнен арманым сол болды. Содан осы мамандықты таңдап, осыған кеп қалған жағдайым бар. Сіз мен ағаларым көбісі осы полиция қызметкері болып жұмыс істеген. Сол біздің ізімізді бастын деген ниетпен мен осы полиция қызметкеріне орналастырған. Қазір осы Шымкент қалалық полиция департаментінде қызмет атқарамыз. Жол патрульдік полиция қызметкері болып. Я Арсламызда. Маған келетін болсақ, менің әкем өзі осы полициядан зейнетке шыққан. Зейнеткер. Кішкентай бала кезімізден әкеміздің осы киім үлгісін бұзбай жаңағы форма дейміз ғой енді, киім үлгісін киіп, таңның атысы, күннің батысы жұмысқа шығып баратқанын көріп, сонда қызығатын, өскенде әкем сияқты осындай полиция боламын деп. Сол Алла бұйыртқан екен, әйтеуір осындай полиция қызметкері болды. Осындай әйтеуір жаман болып жатқан жоқ, жақсы жетістіктерге жетті. Неше түрлі орталарға жаңағы танысып, адамдармен араласып, ортамыз кеңейтіп, қызмет барысында жаңағыдай. Енді кез келген жұмыстың оңай жоқ қой, былайша қарап тұрсаңыз. Әйтеуір әр жұмыстың өзінің қиындығы болады. Әйтеуір өзіміздің ойымыздағы, арманымыздағы қызметке жеткен кейін, ол ешқандай адам өкінбеу керек деймін. Бірінші әйтеуір жаңа қазақта айтады ғой, жартаңдаудан мамандық таңдаудан шаңғысы жаңылыспау керек деп. Соның өзіміздің таңдап келген қызметіміз болғаннан кейін өзіміздің әйтеуір екі рет ант бердік қой, біреуі әскерде, екіншісі осы полицияға кіретін кезде елімізді қорғаймыз деп. Сол антымызға берік болайық деп барынша тырысып жүрміз енді. Мырзабаймыз ба? Ал енді біз спортқа бейім болғанбыз енді кезінде. Бала күнінен спортқа бейім болғанбыз. Сосын жаңағы спорт ол да бір ер жігіттің алып жүретін, жанына себеп болып жүретін жаңағы білектің күшімен, жаның күшімен деп жатады ғой жаңағы. Сол ойды жинақтай келе ағаларымыз жаңағы зейнетке шыққан осы екі үш ағамыз пенсияға шыққан, соларды үлкені менен 15 жас. Солардың осындай форма киіп, жаңағы қоғамдық тәртіпті қорғап, жаңағы қауіпсіздік қамтамасыз етіп жүргендерін бала күнінде қасында бір екі рет еріп қалып көріп, сол өзім спортпен айналысқаннан кейін осы ер жігітке тән жұмыс қой деп бет бұрғанымыз бар қызметке. Рас. Бұл енді сондай өнерді кішкентай кезімізден әкемізден үйренген нәрсе. Бұл жаңағы Бақтияр айтпақшы қаннан келетін нәрсе. Әуелі құдай екінші осы әкеміздің несінен үйретіп кеткен кезі, содан бері әрі мына қызметті, әрі өнерді жанымызға алып жүретін жеріміз. Арасында қиыншылықтар да болады. Ол қиыншылықсыз өмір болмайды, жұмыс болмайды, қызығы да шызығы да қатар жүреді. Осындай салада бірге алып жүрген жеріміз бар. Тамаша. Енді поляр тобының уақыты кестесінің барлығы тығыз. Өйткені таңғы эфир, сағат 10-да өздеріңіздің концерттеріңіз бар екен. Жалпы осы ән қоржындарыңызға тоқталып өтсеңіздер. Содан кейін бүгін республика күніне байланысты іс-шарада өтеді сіздер жақта, иә? Жылда өтеді бізде іс-шара. Іс-шараның әр жылда іс-шараға қатысамыз. Ішкі істер министрлігі ұйымдастырған іс-шаралар болады, оларға қатысамыз. Бүгін республика күніне арнайы концерт болады, соған қатысамыз. Сол себепті уақытымыз тығыз, содан сізге шақырдыңыз. Қауырт график екен ғой. Енді бізде бәрі ішкі істер саласы болғаннан кейін бәрін уақытылы, бәрін реттеп жүру керек. Қатаң тәртіп қой бізде. Қандай ән қоржындарыңызға тоқталып өтсеңіздер, қандай әндер бар? Бізде эстрадалық, өзіміздің жеке шығармашымыздағы әлі ән жоқ. Эстрадалық ағаларымыз орындап жүрген әндерді орындаймыз. Клиптеріңізді де байқап қалдық сіздердің. Енді өзіміздің ішкі саласында енді арнай бізде бәрі көрсе бізді тек қатал деп ойлайды ғой. Басқа қыр жағынан да көрсін, осындай жағынан да бар екен ғой дегендей. Сол себепті клип түсірдік. Ол клип енді бұрындары пандемия кезінде түсірілген болатын. Ол жаңағы енді дейді халыққа кішкене демеу болу, жаңағы кішкене енді ол енді оңай
кезең болмады ғой пандемия кезінде. Сол кезде айтып кішкене қолдау болсын, не болсын деген мақсатпен сол клипті түсірген болатын. Енді алдағы уақытта да енді өзіміздің ойымыз ғой енді. Өзімізге арнап, арнайы бір өзіміздің өлеңімізді, әнімізді шығарсақ деген ниет бар. Әзіргі таңда ағаларымыздың сол өнер жолында жүрген сол кісілердің әндерін орындап жүрміз. Бізде жаңағы сайыстар болып тұрады. Ішкі істер органдарында жаңағы қызметкерлердің арасында ән байқауынан жақында конкурс өткен болатын. Жыл сайын қарап отырсақ, үлкейіп келе жатыр да. Бұрындары біз бас жүлде бірінші орын алып, Полиард сөйтіп жүрдіміз. Биыл екінші орын алып қалдық. Ол нені білдіреді? Ол яғни уже таланттар көп деген білдіреді. Иә, аңай аясы кеңейіп жатыр екен. Бізге қарап жас мамандар, бізден кейін кіріп отқан мамандардың арасынан мықты-мықты жастар шығып отыр қазір дауыстарын. Керемет не бір қарап отырсаңыз, таңғалыс осындай адамдар бар екен ғой. Иә. Полярд тобының Полярд тобына шығармашылық табыстар тілейміз. Рахмет. Жетістіктеріңіз әр кезде көп болсын, жұмыстарыңызға да толағай табыстар тілейміз. Әрине, сіздердің еңбектеріңіз орасан, өйткені қыстың қақаған аязына қарамай, шіліңгір шілденің аптап ыстығына қарамай, осы жол қауіпсіздігін, қаланың тыныштығын қамтамасыз етесіздер. Бейнеттің зейнетін көріңіздер дейміз. Аман болыңыздар. Енді таңғы тілектеріңізді алайық сіздердің. Таңғы тілек халқымыз аман жұртымыз тыныш болсын. Біздің тек тілегіміз сол. Ең бастысы халқымыз аманымыз тыныш болса, біз де тынышпыз. Жақсы күндеріміз көп болсын. Әр шаңырақта қызықшылық болсын, тек қана жақсылық болсын, ата-ана бауырлар аман болсын, ел тыныш болсын, жұрт аман болсын, ешқандай шамашылық болмасын, аспанымыз ашық болсын. Бәрі жақсы болсын. Сіздер де аман болыңыздар, шығармашылықтарыңыз бұдан да үлкейе берсін, жылдан жылға көркейе беріңіздер. Рахмет. Алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз үшін алғыс білдіреміз. Осындай қауырт тіршіліктің, қымқуыт тіршіліктің несіне қарамай. Рахмет келгендеріңізге. Бізге қандай ән орындап бересіздер? Тағы да бір қолқа салайық енді. Енді республика күні болғаннан кейін Қазақстан деген Шуанш ағамыздың өлеңі бар. Сол Қазақстан әнін шығарып берейін. Бәрекелді, үн таяқты алыңыздар. Біздің сахнамызға шығып, мінекей Полярд тобының орындауындағы әдемі ән, қымбатты телекөрермен, оңтүстік телеарнасының студиясында біздің полиция жігіттеріміздің тамаша әні қабыл алыңыздар. Иә, сахна төрінде. Еңселі елі, егемен елі. Ақ-оу, кеудемдегі жүрегі. Бақыттың тау бесігіне бөлеген елі. Өркендей бер, өсе бер, мұсылмайтын тірегі. Бізге ғаламын.